Баршаңызға қайырлы күн достар. Сіздермен алма компотының рецептісімен бөліскім келеді. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Өте оңай әрі дәмді болып шығады. Ең алдымен суды қайнатып қоямыз. Менде мына жерде 12 литрлік кастрюль. Мен алмаларды жақсылап тұрып жуып, осылай ұсақтап турап аламыз. Компотқа кез келген алманы пайдалансаңыздар болады. Менде талдан өскен, үйдің талынан өскен алма, көп жерлері осындай шіріп кеткен. Бірақ та алма өте қатты, жеуге де келмейді. Сол себептен тек қана осындай компот жасауға ғана пайдаға асады. Осылай алманың таза жерлерін бөліп аламыз. Банкамызды жақсылап тұрып жуып аламыз. Залалсыздандырудың қажеті жоқ. Алмаларымызды әр банкіге 2-2,5 уыстай алма саламыз. Яғни банкының 3/1 бөлігінде тұруы қажет. Бұл компотқа алманың қасына кез келген жеміс-жидекті қосып жапсаңыздар болады. Мысалы, шие немесе слива салатын болсаңыздар, сіздердің компоттарыңыз қызарып, одан да күшті болып шығады. Банканың ішіне алмадан сәл асатындай етіп суды құямыз да 10-15 минутқа тұндырып, крышкасын жауып қоямыз. 10-15 минуттан кейін банканың крышкаларын аламыз да, оларды залалсыздандырамыз, яғни осы суда қайнатамыз. Ал банканың ішіндегі суларын барлығын төгіп тастаймыз. Олар бізге қажет емес. Бұлай істейтін себебіміз, ішіндегі майда қоқымдар болса, қиқымдар болса, солардың барлығы осы сумен шығып кетеді. Және де компотыңыз жабылған кезде мөп-мөлдір таптаза болып жабылады. 2 литр банкіге 1 кружка қант салып шығамын. Ал 1 литр банкіге жарты кружка қант салатын боламын. Қанттың барлығын салып болғаннан кейін лимон қышқылын кішкентай ғана 4/1 шай қасық көлеміндей салып шығамыз. Енді біздің қайнап тұрған суымызды осы банкыларға жайлап құйып, бір-бірден жауып тастаймыз. Крышкасын жабамыз. Менде полуавтомат закрывашка. Барлығын мұқият жапқаннан кейін міндетті түрде компотымызды әрлі-берлі шайқаймыз. Себебі ішіндегі қанты еру қажет. Осылай жаймендеп қана аударып көреміз. Аузынан су ағып тұрған жоқ па екенін қараймыз. Міне байқасаңыздар, менің ішінде қанты бар. Осылай шайқау арқылы қантын ертеміз. Және де төңкеріп, басын төменге қаратып қойып қоямыз.
Достар, менің арнама тіркеліп кетіңіздер, болар жақта басқа да видеолар шығатын болады. Және де лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Барлық банкіні жауып болғаннан кейін осындай одеялға, жылы жерге бетін барлығын жауып, бір тәулікке мына банкылардың ішіндегі суы толық суығанша осылай қойып қоямыз. Кейін қысқа сақтай берсеңіздер болады. Ас болсын баршаңызға.